Президенттікке кандидаттардың өтінішін қабылдау басталды. Бірақ бірінші күні орталық сайлау комиссиясының ғимаратына аяқ басқан жан жоқ. Сондықтан әзір саяси науқанның бір ғана үміткері белгілі. Ол Қасым Жомарт Тоқаев. Бірақ ауызша айтқаны болмаса, әзір ресми тіркеуден өткен жоқ. Қызығы, қай кезде де саяси додалардан қалыспайтын Қазақстан халық партиясы бұл жолы артқа шегініс жасапты. Әйтпесе, үгіт-насихат үшін әр кандидатқа бөлінетін сомма аз емес екені белгілі. Сөзімді әріптесім Арай Сүгірбай сабақтасын. Орталық сайлау комиссиясына енді алдағы екі ай тыныштық жоқ. Бүгін үміткерлердің өтінішін қабылдауға кірісті. Сөйтсек, бұл оңай шаруа емес екен. Өзін осымен үшінші рет президенттікке үміткер ретінде ұсынып отырған Уәлихан Қайсаров кешелі бері ғимаратты жағалап жүр. Сөзінше, Қосановтан кейін комиссияның талабы күшейген. Президенттікке кандидат болу үшін адамда аурудың 107 түрінің бірде-біреу болмау керек екен. Егер сіз мысалы бір снотворный ішсеңіз, өте алмайды екенсіз. Бір рюмка арақ ішсеңіз, өте алмайды екенсіз. Ұйқыңыз бұзылса, өте алмайды. Мен шын айтып тұрмын, мен ойлап тұрған жоқ. Мен жалғыз мен емес, біз бәрі мұқият тексердік. Осы 107 ауырым менде Құдайға шүкір бірде біреу жоқ екен. Енді дәрігерлер не айтады, оны бір Құдай біледі. Бірақ мінекей, сосын мінекей, егер ойлану қабілеттігі, егер сіз көп ойласаңыз, онда өте алмайды екенсіз. Бұдан өзге де талаптары тағы бар. Қазақстанның азаматы болуы, ел аумағында 15 жыл тұруы, жасы 40-та, мемлекеттік қызметте кемі 5 жыл жұмыс тәжірибесі және мемлекеттік тілде сайрауы тиіс. Алдын ала есеп бойынша әр кандидатқа үгіт-насихат үшін 10 миллион теңге бөлу қарастырылып жатыр. Соманың ішіне ғимарат және көлікті жалға алу да кіреді. Бұл қаражат кандидаттың агитациялық жұмыстары үшін бөлінеді. Мемлекеттен кеткен шығындар міндетті түрде жіті қадағаланады. Ақшаның кандидаттың сайлау орнына түсуі мен мақсатты түрде жұмсалуын орталық сайлау комиссиясы өз бақылауына алады. Ал осы уақытқа дейін саяси додалардың бірінен қалмай келген Қазақстан халық партиясы артқа шегініс жасапты. Төрағасы Ертісбаев сайлауға түспейтін айтып бақты. Уәлихан Қайсаров болса, бұл жолы да бағын сынап көрмек. Ол өзін лайықты кандидат санайды. Мен өзімше Тоқаевтан артықпын деп есептеймін. Мысалы, мен өзім Америкада сабақ, дәріс бергенмін. Англияда оқығаным бар, иә. Демократиялық мысалы мен тәрбием бар, иә. Саясаттанушы әзірге қай қоғамдық бірлестіктен немесе саяси партиядан түсетін айтпады. Кандидаттарды ұсыну 11 қазанға дейін жалғасады. Арай Сүгірбай, Ерлан Сарманов, Атамекен, Бизнес арнасы.